Қайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгін біз кезекті сұхбатымызды жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта Еуразия ұлттық университетінің дінтану мамандығының студенті, пирамида дінтанушылар клубының жетекшісі Нұразы Арапбаймен өтетін болады. Нұразы, қош келдің. Жалпы пирамида дінтанушылар клубының жұмысы жайында айтып өтсең. Пирамида клубы дінтанушылардың алдағы жалпы маман болуға дейінгі аралықта өндірісте өздерін жан-жақты дамытуға бағытталған зияткерлік, интеллектуалды қабілеттерін дамыту барысында жұмыс жасап жатқан клуб деп айтуымызға болады. Дінтанушылар өздерін жан-жақты дамытып, осы түрлі діндерді тани отырып, салыстырмалы түрде сыни ойлау арқылы қоғамға өздерінің жұмыстарын шығарып, ақпарат беру мақсатында құрылған түрлі қазір қоғам белсендісі, қоғам белсенділерімен бір қызметтегі ағалармен, түрлі-түрлі ағалармен офлайн форматта кездесулер ұйымдастырып, өздеріне керекті сұрақтарына жауап беретін осындай іс-шаралар ұйымдастырып отырамыз. Қазіргі таңда жат діни ағымдардың көзейтіндері көбінесе жастар, иә? Осы кезде жастардың жат діни ағымдардың жетегіне кету үрдісі қаншалықты бәсеңдеді? Қазіргі кезде бұрынғыдағыдай джихад жасау немесе басқа елге аттану, басқа елге барып өздерінің теократиялық мемлекетті аңсайтын топтардың жұмысы бәсеңдеді деп айтуымызға болады. Бірақ екінші тұсынан қарайтын болсақ, агрессивті түрде жасайтын жат псевдо ағымдар қазіргі кезде жаңа бағытқа қоғаммен етене араласу барысында модерн қоғамға өздерін бейімдей келе прогрессивті түрде жұмысын атқаруда. Әлеуметтік мәселелерге байланысты қазір жастардың көптеген дәстүрлі емес жаңа діни ағымдардың қатарласы болып кетіп жатыр. Яғни оны өзі де білмейді. Жалпылама олардың теологиялық мәселелері қауіпті деп айтуымызға болады. Жалпы жаһандық кезеңде көптеген псевдо уағызшылар осы әлеуметтік желіні сәтті пайдалану барысында YouTube, ВКонтакте, Instagram желілерінде өзінің аудиториясын кең көлемде жинап алған. Олардың басты себептерінің бірі олар жастар мен қоғамның туындаған сұрақтарына толық жауап беріп, тікелей эфирлерін және де басқа да контенттерін сапалы деңгейде шығарып, жастар мен кері байланыс орнатуды бір жоғары деңгейге шығарған деп айтсақ болады. Қазіргі кезеңде псевдо салафиттік ағымдардың әрекеті де үлкен үрдіс алуда. Олардың жасырыну өздерінің мақсатына жетуге дейінгі аралықта қоғаммен етене байланысып, соның дәстүрімен, соның мәдениетін бірге дамытып, өздерінің жақтастарын көбейте түседі. Кибертерроризм деп те айтып кетсек те болады. Жалпы әлеуметтік желілерде болсын, бір нақты бір қатып қалған бұрынғыдай агрессивті түрде үкім айтатын уағызшылар қазіргі кезеңде жеңіл түрде өзінің жақтастарын көбейту үстінде. Жалпы елімізде жастарымыздың психологиялық тұрғыда шабуыл жасайтын террористік әрекеттерге жақын түрлі ойындарға бейімделіп келеді. Оған карантиндік жағдайларды әсер етті деп айтуымызға да болады. Қазіргі кезде CSGO, Minecraft сондай секілді ойындарда жат ағымдар сәтті пайдалануда деп айтсақ та болады. Діни білімі жоқ жастар осындай ойындарға бір ағымдардың қатарласы болғанын өзі де білмей қалатын жағдайға куә боламыз. Қазір жаңа Қазақстан, жаңа Қазақстан форматы құрылып жатқан кез. Осы ретте жастарға қазіргі түлектерге, мектепті енді ғана бітіріп, жоғары оқу орнына түсейін деп жатқан жастарға қандай кеңес айтар едің? Жаңа Қазақстанның жастары бір үлкен бір
бастаудың алдында тұр деп айтсақ та болады. Өйткені жаңа Қазақстанның ауыртпалығының барлығы жастарға түсіп отыр. Сын-қатерлі тұстары осы жастардың белсенділігінде, жастардың озық-ойлы болуына бір үлкен бір қажеттілікті туындататын дүние. Жалпы жастар қоғамда түрлі идеологиялардан сақтанып, қазақилыққа өзіміздің рухани, мәдени, тарихи мәліметтерімізге, тарихи дүниелерімізге кеңірек тереңдеп түсінетін болсақ, біз руханиятымыз, рухани қажеттіліктеріміз өз кезеңінде дамитын, дамушы бір керемет дүние шығады деп ойлаймын. Рахмет, Нұразы. Құнды ақпараттармен бөліскеніне рахмет. Жақсы күндерде жүздескенше.